Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сізбен бірге мен, Саян. Достар, бүгінгі видео, достар, в общем, бізде өте керемет болайын деп тұр, достар. Сразу мен скиніме мән бермеңіздер, достар. В общем, мен тез асығыс, в общем, достар, видео түсіріп тастау керек, достар. Бүгін мен паркур өтетін боламын, достар. Сол әдеттегідей мен ана видеомда, бүгін азанда салған видеомда паркур өтемін деп айтып кеткен болатын, достар. То есть кеше, достар, кеше салған видеомда мен паркур өтемін деп айтып кеткен болатын, достар, 50 лайк болғанда. Бірақ мен, достар, 50 лайкқа жеткізбей тез тез видео түсіріп тастайын деп ойладым. В общем, давайте тезірек мына паркурларды өтіп тастайық, достар. Бұл паркур сіздерге оңай болуы мүмкін, бірақ, достар, біз тез тез өтіп тастайық, достар. А не болды? Мен қалай ана жақтан пайда болдым? Ойбай, мен қалай ана жақтан пайда болдым, достар, мына жақтан? Е ма, достар, баг, баг! Сразу екінші уровеньге кетіп қалдым ғой. Мен қалай кетіп қалдым? Ей, ну жарайды, өте берейік енді. Мынаны қалай өтеді енді? Мен өле беремін бүгін ана. Жынды ма? А, о, болды, өттім. Түсінікті, мен уже сәл түсіндім, достар. Жоқ, түсінген жоқпын. Қалай болып кетті мынау, достар? Не болып кетті мынау? Опа! Вот, вот, асықпай өту керек мынаны, достар. Уф, ух, сәл сәл қалды. Асықпай өту керек, а то опасный, достар, опасный. Достар, мен түсінбей тұрмын, мен қалай екінші уровеньге кетіп қалдым? Мен енді ғана бірден енді мына 208 ба, 200 ба? 208 ау деймін, достар. Қалай 209? Қалай мен 200-ші уровеньге кетіп қалдым, достар? Ана паркурларды сіздер көре алмай қалдыңыздар ғой, мә, достар. Не болды бұл? А, не болды вообще мынау, достар? Ана паркурлардың бәрін өтіп, түсінбегеннен кейін маған қиын болып жатыр біраз. Ой, секірсей, түсінбей жатырмын, достар, мынаны ше. Ух, ой, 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 ей, ей, бір, достар, амал жоқ енді, өйстіп өтеміз қиналып. Достар, вообще не жоқ, не болды анау? Бір нәрсе, блок түскендей болып қалды ма? Маған солай көрінді маған, достар. По идее, біз мынаның жартысы уровенін ғана өтетін секілдіміз. Себебі, достар, кім біледі, мен общем, кім білетін іс, достар. Мына жарты уровень ғана өтеміз, достар. Өйткені қалай мен екінші уровеньге кетіп қалдым? Мүмкін емес қой, достар. И, достар, мен бұл картаның багын тауып алдым, достар. Вообще түсінбей жатырмын бірақ. Ей, а ана кровать, достар, қатты бүйтіп секіреді да, и сосын барып жүгіруге болады. Понятно, понятно. Вот, достар, осылай ана блокта жүгіре беруге болады да, ал мынада секіріп жатқан кезде жүгірсең, секіре алмай қаласың. Я ана жаққа дейін, достар. В общем, мен мына жерде тезірек 2 икс пен қойып жіберейін да, иә, а то видео ұзарып кетуі мүмкін. Тез тез түсіп кейін мына үшінші уровеньге алып тастаймыз. Так, достар, в общем, болды. Мен әрине жерде өтіп шықтым. Енді мына жерде, достар, өту керек. Ну, алмаз ба, изумруд па? Вот алмаз мына, достар. Опа, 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 опа деп мощный трюктермен өтіп кетесің. Иә, иә, мощный трюктермен өтіп кетесің. Вот, достар, мощныймын ғой, достар. Ой, ту, бір ой, бір былай, былай асықпау керек, достар. Соңына келіп өліп қалатын жаман нәрсе бар, достар. Достар, по идее, бұл ана Айшуақ дегендердің паркурларын кім біледі, сондай паркурға, сондай паркурдан оңай болып тұр. Бірақ бұның өзі мен үшін бір азап сияқты болады, достар. Кейбір паркурлар мынаны қиын ше. Бағанағындай паркурлар жаман қиын болды маған. Кровать сәл анау бағана бір плитаны бастық қой мынандай сарымен ше, жүріп жүрген кезде как көрсетемін. Ана жақта бағана өттік қой, бағана 200-ші уровеньде ше, сол кездегісі жаман қиын болды маған, біртүрлі болды. Типа түсінбейсің ана қалай істейтінін. Мен білмеймін қалай өткенін, сәл сәл түсіндім. Ну, ананы басасың, и анау ішке кірмей тұрып тез секіріп кету керек болады, достар. Тез өтейік енді. Ой, бір құлап қала беремін. Достар, қандай видео түсірейін, соны комментарияға жазып кетіңіздер, достар. Менің видеоларым қызық болып жатыр ма? Опа деп секірейік, достар. Қып-қызыл мынау не екен? Тисең өлесің ба? Не де тексеріп көрейікші. Ебать, шынымен өліп қалады екенсің ғой, ема. Мынаны қалай істеген екен, паркурды, мә? Мощный қылып істеп, тез істесе де, кім істесе де. О, ана өшіріп қойған да сен жүгіретін скоростьті. Опа. Опа. Туй. Туй бір. Майнкрафтта қатты батыр менде бір. Қатпасай. Сабыр, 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 сабыр. Мына паркурдың өзі, достар, маған азап болады ғой. Мына жақтан, достар, мен құлап баратып бағана біз өте алмай қалған паркурларды көріп жатырмын. Мә, ана паркурды өткім келеді. Ой, бір мощный паркур шығар ана. Опа деп өтейік, достар. Түсінбей тұрмын, әлі түсінбей тұрмын мен қалай 2-ші уровеньге кетіп қалдым, достар. Или, достар, сіздер лайк басып тастаңыздар ау деймін, иә. Анау ботский, типа ботский несі андай, типа оңай паркурларды өтіп тастады, қиын паркурға өтіп тасташы деп лайк басып, лайк басып, басып тастасаңыздар ау деймін, иә. Қалай өтемін мен, иә? Қалай өтемін мен? 238-шіге келдім. Қалай өтемін мен? Ұшып ұшып бара жатырмын ба мен? А, жоқ, барьер, достар. Барьер. О, вот, қараңыздар. Барьер. Барьер бар екен, достар. Еба. Ей. Ну, өтеміз. Еба, достар, барьер бар ғой мына жерде. Достар, сіздер сөйтіп ана лайк басып, мұны неден өтіп тастап сразу қиынға кетіп қалсаңшы деп лайк басып тастадыңыздар ма екен тіркеліп? Сөйттіңіздер ау деймін, иә. Чё-то мен айтып ғой, қалай мен кетіп қаламын, ол сіздердің лайктарыңыздың арқасында мен сразу неға жіберіп тастадыңыздар ғой, иә. Жарайды, енді өтіп жатырмыз, достар, қиын паркурларды. Мен қинағыларыңыз келді ау деймін, иә. Келесі видеода, достар, бұдан да қиын паркурлар болатын шығар. Иә, достар, қараңыздар, мынандай паркур. Мен терезеден жасалған паркурларды жек көремін, достар. Қиын ғой, достар, терезеден құлап кетсең болды. Бір жерің ашиды ғой, жаман ашиды, ашиды. Опа. Мына жер енді оңай болады. Оңай емес, достар. Ей, тесікке құлап кеткен не ортасындағы? Шынды ма? Опа. Ана, достар, білесіздер ма, Айшуақ дегенде де осындай бір паркур болды ғой. Осылай өтейік, осылай өтейік. Давайте. Опа, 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 опа. Ой, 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 құлап қаласыз саған ше, мә. Опа деп. Ой, ей, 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 абайла, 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 абайла. Ой, абайла, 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 абайла. Ей, е ма, достар, енді мына жерден андай басқа тиетін бар. По идее, бұл бұндай оңай не болмайды, достар. Үстеміз, үстеміз. Оңай паркур болмайды, достар. Енді, достар, ана паркур барьер аудио ма, не де, достар, ана жерде, а то блок жоқ. Ей, мен қызылға тиіп кеттім, достар, бірақ өлген жоқпын, достар. В общем, мына ненің багы өте көп сияқты. Былай секірейікші, опа деп секіреміз. Так, до конца бұрышына барып алмайық слишком қатты. Опа, достар, вот, вот, мен түсіндім уже. Опа. Уй, давайте, достар, каналға тіркеліп, лайк басып, подписаться етіңіздер, достар. Мен де, давайте, достар, атақ талдырып тастайық. Мен де қазақ ютубер, қазақ ютубына мен де қосылайын, достар. Ертең мен де Айшуақ дегендер сияқты, в общем, дәл Айшуақ дегендер сияқты болмаймын енді, но, достар, қызық, Айшуақ дегендер сияқты қызық видеолар түсіріп жүремін, достар. Мә, достар, ертең, достар, давайте осы паркурды өтіп болғаннан кейін тағы да мен паркурлар іздеп көремін. Егер достар, давайте, осы видео 1000 лайк жиналса, достар, по идее, 1000 лайк сіздер оңай жинайсыздар. Давайте 1000 лайк тез жинап тастасақ, мен осыдан кейін бұдан да қиын паркурды іздеп, оны өтіп көретін болатынмын, достар. Және выживание түсірейін ба, достар? Давайте, выживание түсіру үшін 50 лайк. Мына қалай өліп қала беремін мен? В общем, достар, менде видео шығыпты, видеоны қостым, достар. Осындай өтіп жатырмын, достар. Мына жер оңай болып жатыр маған. Оңай емес, қиын болып кетті, достар. Осылай, осылай, достар. Ой, жоқ болып кетпейді екен, өйткені бұл Майнкрафт қой. 262, достар. Мен че-то 100-ге жеткізетін сияқтымын ба? Тағы 100 уровень өтеміз ба? Давай көреміз, достар. Давайте, мен өте алатынымызға қарай. Ана видеоның өзі 13 минут болыпты, достар. По идее, біз 100-ші уровеньге дейін бара алмаймыз, өйткені видео өте ұзақ болып кетеді. Қазірдің өзінде уже видео ұзақ болып кетті. Вот екіншісі, ту, осы жерден баспалдаққа ілініп қалу керек, бірақ іліне алмай жатырмын. Былай, достар, давайте, менде бір идея бар, достар. Осы видео 50 лайк жинаса, мен выживание түсіремін. И, достар, бір екі, бір минутта немесе 2 минут, өздеріңіз жазып кетіңіздер, достар, қанша минутта үй салайын. Соны давайте, достар, неге жазып кетіңіздер, комментарияға. Именно сол уақытқа қарай өз ойыммен бір үйді салатын боламын, достар. Интернеттен қарамаймын, еш жерден, өз ойыммен салатын боламын. Достар, логично ғой, ортасы қызылға тиесің, өзің ортасында барьер болады деген, достар. Логично зат, сен білесің деудің қажеті жоқ. Мен, достар, бұл бірінші рет өтіп жатырмын, и маған хейт жазудың керегі жоқ. Так, ей. Өтейік. Қалай әдемілеп өтуге болады өзі, а? Ей, құлап кеткен несі? Ой, мә, достар, мынаған енді 2 сағат уақыт кетеді, достар. Давайте тезірек осы жерден видеоны аяқтай жіберейін болмаса, достар, а то видео құлап кетеді ғой, достар. Мен уже жыным шығып жатыр мынаған бар ғой ше, паркурға уже менің жыным шығып жатыр, достар. Мен осымен видеоны аяқтайыншы, достар. Қанша минутта үй салайын, выживание түсірейін ба, достар? 50 лайк болғанда немесе комментарий жазып кетіңіздер, мына минут, мына минутты түсір деп сөздер, мен соны түсіретін боламын, достар. В общем, каналға тіркеліп, лайк басып, подписаться етіңіздер, достар. Мен телеграм каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Айтпақшы, бұл жерде менде қызықты видеолар көп шығады, достар. Видеолар емес, ол жерде видео спойлерлер шығуы мүмкін және де ол жерде ең бастысы модтар шығады, достар. В общем, достар, мен каналға тіркеліп, лайк басып, подписаться етіңіздер. Мен осымен видеоны аяқтаймын, достар. Видеоны аса лайк басып, подписаться етіңіздер. Тағы да айтып кетейін, в общем, бір сөз қайталай жыным алды немесе не айтамын мен енді. В общем, тағы да тіркеліңіздер. Қандай видео түсіретін, тағы да сонымен идея жазып кетсеңіздер болады, достар. И сіздермен болған мен, Саяникс. Барлықтарыңызға давайте.